Бәріне сәлем, мен есімім Гүлназ, және бұл максимально импульсивное видео. Рандомно. Просто я решила, что если я чувствую, что хочу снять что-то, я лучше сниму это. Даже если это қазір уақыт жоқ, не знаю, есть что-то поважнее, там, не знаю, свет тут не очень, да, я не знаю, о чем поделиться деген сияқты неше түрлі көп ойымда ойлар пайда болады, бірақ та соған қарамастан бұл импульсті жауып тастағаннан мен өзіме энергияны как бы тоқтататынымды түсіндім. То есть, если у меня появляется какая-то идея, я начинаю это отрицать. Там, почему мне 1500 там причин, почему это не сделать, да? Хотя бұл идея саған берілді, сен оны істеуге энергия пайда болды, желание оянды, да? Бұл негізінде ерекше сезім. Осының өзі вдохновение деп айтуға болады. Вот барлығы іздейтін бір шабыт, барлығы түсінбейтін мен немен алсам, менің ісім не деген сияқты. Сол сұрақтың бәрін осындай сәттер шешетін сияқты. Кішкентай ғана сәттер. Бір өлең бар, мен бас жағын егер қойылсам қояйын. Это очень важный момент. Многие думают, что я буду искать, чем мне заниматься, свое призвание. И однажды священным огнем свыше Господь скажет: вот, чем ты должен заниматься. И не будет ответа. Такого никогда не будет. Ты либо посвящаешь свою жизнь чему-то, либо ставишь на себя, либо нет. Вы род лукавый, вы постоянно ищете ответов, знамений, чудес. Но Господь не даст вам ответ на этот вопрос. Он даст вам испытание, Он даст вам сомнения. Но либо ты веришь в то, что ты делаешь, и ставишь на себя, либо ты ничего не получаешь. И все. Оның басында осындай бір монолог бар. Және мен сонымен толықтай келісемін, өйткені шынымен де ең маңызды сәттерді ешқашан танып біле алмайсың. Себебі олар тым қарапайым заттардан көрінеді, олар тым қарапайым сәттерде сені сынай бастайды. Мен қазір бөліскім келетін бір ой, ол мен өте көп басқа адамдарды тыңдау, вдохновение алу арқылы өзіме бір картина құрадым, және сол картинаға келдім. Хочу рассказать историю про то, как я заманифестировала, так скажем, да, жизнь вокруг концертов. Потому что мен бұл нәрсені ұзақ уақыт дұрыс түсінбей жүрдім, шынымды айтайын. Мен үшін бұның бәрі аяқ асты пайда болған, немесе мен в целом түсінбей жүрдім. Қалай мен бұндай тап болдым, мен бұны қаламаған сияқты едім, мен бұны қатты бүйтіп тырысып бағып, білмеймін, жылдар бойы сақтап өйтіп істеген жоқпын да. Қысқасы, мен қазір анализ жасай отыра түсінгенім. Кішкентай кезімде мен өзім көп концерттің арасында жүргенмін, және сахнаға жақын болғам, өлең айтып, билеп деген сияқты. Бірақ ешқашан ол нәрсені карьерамның маңызды сәті деп алмадым да. Бірақ параллельно мені қызықтыратын барлық видео контент, мен көретін барлық, не знаю, блогер, любой контент менің айналамдағы сол нәрсенің жанында болатын. И осы жерде прям, білмеймін, басымды ұстайтындай бір факт. Есть же сериал Big Time Rush деген. Сериал бар, ситком или... И там про парней, которые... Группа парней, boys band, и в юмористическом стиле, да, рассказывается, показывается разные их истории в становлении там в шоу-бизнесе, так скажем. Вот. Мен бұны неосознанно мектеп кезде көріп жүрдім, маған қатты ұнайтын ол нәрсе. И қазір мен ностальгировать етіп алдында ашып қарап сөйтіп отырамын ғой. И сол кезде я была так шокирована, что необъяснимо, потому что я заманифестировала все, что там происходит у себя в жизни, прикиньте. То есть, мен кейін спустя, не знаю, там 5-7 жыл или 6 жылдан кейін ба. То есть, кішкентай Гүлназ телевизордың алдында деп соған қарап күліп отқан. 5-6 жылдан кейін дәл сол ситуацияны өмірінен кешті. То есть, ол дәл солай өте қызықты, күлкілі, қиыншылықтар да бар. Бірақ
дәл сол сериалдағы кадрлар, студиядағы отырыстар, концертте жүрістер, там даже вот девушка, менеджер, мен ешқашан ол қызға, не знаю, не равнялась вроде бы, да, но мен сол қыздың орнында болып қалдым. То есть мен өзім бойзбендтің жанында жүретін, яғни дәл сол кадрларды өмірде өзімнің айналама 3D реальность қалып келдім деуге болады. Понимаете, насколько это удивительно, потому что, ну, я не знаю, бар ма ондай тағы да историялар, когда прям в точь-в-точь это повторяется. Я не могу сказать, что это просто совпадение, потому что там покадрово я могу порошарить, найти эти кадры из сериала, из моей жизни, которая она произошла, типа. И это настолько искренне, мне все нравилось, то, что я смотрела, что я искренне хотела, чтобы это произошло у меня в жизни. Но я не уточнила, каким образом, понимаете? То есть вряд ли бы я пожелала бы, я не знаю, прям армандап, там, біреудің болғанда, мен прям армандамадым. Просто мен прям армандамадым бір топтың менеджері болам, директоры болам, там сахнаның артында артистермен жұмыс істеймін деген нәрсеге мен прям бүйтіп, мен де маркетолог болам деп істеген заттарды ар жаққа баратында істеген жоқпын дегендей ғой. Вот, план құраған жоқпын. Вот. Потом я начала смотреть сохраненки ВКонтакте, Pinterest сохраненки, вот в то же время, то есть неосознанно, что мне нравилось, я начала искать это все. Что мне нравилось, когда менің басымда андай убеждениялар болмады, да, там это хорошо, это плохо, мындақша көп, мындақша аз деген сияқты. И реально, прикиньте, там было очень много кадров со сцены, где стоит артист, и мен оның арқасын көріп тұрмын деген сияқты. И это же моя жизнь, это же реально последние мои 3-4 года жизни. И менің сөзім жоқ просто, менің сөзім жоқ, и что это работает. И сейчас, почему я записываю это видео, потому что сегодня и вчера я смотрела видео Динары, я оставлю ссылку в описании, у нее очень классный человек, который я, наверное, все видео посмотрела насчет квантовой физики, насчет всего этого, как это все работает, она вот это досконально все объясняет. Так что must have, рекомендую. Послушайте ее, поймите и попробуйте осознать все, что она хочет вам передать, потому что это реальность. Я когда слушала и поставила вот эту параллель со своей историей, я была просто шокирована, честно, Достар. Если наш мозг, если наш мир так устроен, что мы можем сами себя привести к той точке, к которой мы хотим, то почему мы так паримся? То неге біз сонша қиналамыз, күнделікті бір сұрақтармен мазалап, қиналып, мынадан қорқып, анадан қашып деген сияқты. Ну, то есть это все теряет смысл уже. И просто в легкости и с любовью, просто. Мен даже бұл нәрсені қазір айтып отырып, өзіме больше айтып жатырмын, чем там басқаларға, да, кім көреді бұл видеоны. Потому что мен өзім сол чувствоны жоғалтып алдым, мен өзім сол магияны жоғалтып алдым, потому что я какой-то момент задалась, вообще, чего я хочу деген сияқты. Как будто бы все, что я делаю, я сильно и не хочу. И я не могла долгое время ответить себе, чего я хочу, куда я иду, зачем я это делаю и почему, да. И из-за всего этого басым ауырып кетті, честно говоря. Я прям не депрессия демей ақ қояйын, бірақ анда-санда бүйтіп ішіме өзіме кіріп кетіп, жанымда адамдармен сөйлеспей, қатты, в общем, уайымдап кетемін сол нәрсені. Хотя ол жерде жауап жоқ, ол жерде жауап ешқашан болмайды да. Барлық жауап өздеріңізде, және ол қажет етпейтін сұрақ, оны тіпті қойудың да қажеті жоқ екен, достар. Я через это прошла, деймін ба, прохожу сейчас и искренне сейчас ставлю себе там цель, не знаю, привычку, дисциплину на то, чтобы следить за самочувствием и идти туда, где есть импульс. Например, это видео. У меня очень часто бывает такое, что я вот хочу снять видео. Я не знаю о чем, я не знаю как. Чаще всего это бывают такие моменты, знаете, типа түнгі үйге шаршап келдің, саған ұйықтау керек, таңертең тренировка, үйде бәрі ұйықтап жатыр, қараңғы,
там петличка машинного ракетам, там телефон зарядка-спотыватор, но я хочу снять видео, блин. И иногда я гашу это желание и говорю, блин, классно, юхта, деген сияқты. И все, я иду спать. Потом, конечно, я, наверное, не помню, но это забирает у меня энергию за то, что я это не сделала. И начинаю чувствовать себя тоже, как будто бы вот кішкентай балаға ойыншығын бермей жылатып қоясың сол сияқты. И что еще? И недавно у меня было такое видео, которое я сняла в 3 часа ночи, о котором я говорю. 40 минут сөйледім. Я рассказала про все свои книги, которые у меня есть. Оказывается, у меня есть 33 книг на данный момент. И мен сол 33 кітап жайында айтып бердім. Қашан, қалай оқыдым, ұнады, ұнамады, не бар, не жоқ деген сияқты. И просто так получилось, что я там записала без петлички, в не очень освещении. Ну, не знаю, освещение, мне кажется, никогда не будет мне нравиться. Потом, ну вот, из-за того, что без петлички я записала на диктофон, но я там говорила шепотом, поэтому у меня там тоже, короче, на монтаже у меня что-то не получается. Но если получится, вы увидите это видео на этом канале. Так что вот. Сол. Вот такие вот мысли. Так что я надеюсь, что такой импульс... Я не то, что надеюсь, я знаю, что такой импульс появляется почти у всех. Нет. Такой импульс появляется у всех. Оно бывает в разном проявлении. И свое я нащупала только сейчас, что мне нравится записывать такие видео. И я больше не хочу себе отказывать в этом. В каком бы, не знаю, обстоятельствах я бы не оказалась, я четко дала себе обещание, что я буду идти за этими импульсами. И куда это приведет, я не хочу думать, я не хочу строить планы на этот путь, потому что я буду делать это, пока мне по кайфу. Все. Вот так я решила. Так что давайте будем счастливыми, улыбаться, радоваться. И всех очень сильно люблю. Всем спасибо за просмотр.